Алматы ауруханасында осыдан екі апта бұрынғы қарулы шабуылда ауыр жарақат алған тағы екі полиция көз жұмды. Бұл туралы Алматы қалалық ішкі істер департаменті хабарлады. Полиция сержанты Серік Әбілдаев пен лейтенант Мейрамбек Рахматуллаев қоғамға зор қауіп төндірген қаскөйді құрықтау үшін өз өмірлерін қиды. Бірі үш қыз өсіріп оларды тәрбиелеп отырған 43 жастағы отағасы еді. 22 жыл қызмет бабында жүріп бірнеше мәрте жоғары дәрежелі марапаттарды иеленген. Енді бірі жақында ғана шаңырақ көтеріп қыршын кеткен 1992 жылғы жас жігіт болатын. Ішкі істер органдары қос қаһарманның ерлікпен қаза табуына байланысты қайғырып көңіл айтуда. Жалпы Алматыдағы қарулы қақтығыстан кейін 6 полиция қаза тауып, 2 бейбіт тұрғын бақилық болды.